Tarihi tereңде жатқан кәсіпорын бұл Қызылжар су серіктестігі іргетасының қаланғанына 120 жыл толып отыр. Үздіксіз жұмыс істеп, бір ғасырды алқа тастаған аталмыш кәсіпорында қазір 800-ге тарта адам тер төгеді. Бүгін еңбектері еленген жандар мерейтойға орай марапатталды. Абжан Елемесов кәсіпорынға осыдан 14 жыл бұрын келген. Азамат мұнда жауапкершілігі жоғары қызметте. Ол күнделікті жұмысшылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етіп, оқыс оқиғаны болдырмауға бар күш-жігерін салады. Ерен еңбегінің арқасында бүгін солтүстік қазақстандыққа кәсіподақ атынан алғыс хат берілді. Жағдайларын жасау оған бастықтарымыз, басқармаларымыз көп көңіл аударып отыр. Соңғы жылдары осы еңбекті қорғау саласындағы бөлініп отқан қаражат жағдайы 2-3 есе көбейді. Өйткені біздің жұмыс істеп жатқан қаланың ішінде жұмыс істейді ғой. Нелерде терең шұңқырларда жұмыс істейді. Оның астында негізі адамның денінің саулығына өте қауіпті газдар бар ғой. Сондықтан да міне киім кешектермен жұмыс киіммен қамтамасыз ету. Ал Галина Пономарева серіктестікте 84-ші жылдан бері жүр. Еңбек жолында нәзік жанды кәсіпорынның бірнеше бөлімінде еңбек еткен. Қазір зертханашы суды хлорлаумен айналысады. Енді жарты жылдан кейін азаматша құрметті еңбек демалысына кетпек. Наш коллектив очень хороший, приятный. Жұмысымыз тату, бәрі бір-біріне көмек беруге әзір. Жұмысымыз әрине оңай емес, бірақ бірлесе түрлі қиындықтардан өтудеміз. Маған қолдау білдіріп, еңбегімді елеген жандарға алғысымды айтамын. Жалпы бүгін серіктестік қабырғасында 90 адам құрмет қошеметке ие болды. Енді тарихқа қайта көз жүгіртейік. Алғашында кәсіпорын желісінің ұзындығы небәрі 5 шақырымды құраған. Ал қазір 350 шақырымға жуықтайды. Соңғы жылдары оның 110 шақырымы ауыстырылды. 57 шақырым кәріз жүйесі жаңғыртылды. Апаттық жағдайларда 2012 жылмен салыстырғанда 50% азайған. Износ у нас составляет... Су желілерінің тозу көрсеткіші 60, ал кәрі жүйесінікі 57% құрайды. Республикалық бюджеттің арқасында 10-ға тарта жобаны жүзеге асыруды жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта қаржы бөлінсе, іске кірсеміз. Тозу көрсеткіші де төмендейді. 6 жылдан кейін ол 46% құрайды деген ниеттеміз. Қазіргі таңда кәсіпорындағы жұмысшылардың орташа жалақысы 180 мың теңгені құрайды. Еңбекақыны көтеру мәселесі серіктестікте бірінші кезекте қаралуда. Бұл арқылы басшылық кадрлық қиындықты да жеңеміз деп отыр. Алдыр Айтбаев, Александр Янсын, МТРК.